Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге сүйкімді жануарлардың азықтарымен танысайық. Қоянымыз біздің тәтті жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін, лимон жейтін шығар? Жоқ. Ол сәбіз жейді ме? Иә, достар, ол сәбіз жейді екен. Ал күшігіміз не жейді екен? Қарбыз жейді ме? Жоқ. Жүзім жейтін шығар? Жоқ. Мүмкін, сүйек жейтін шығар? Иә, достар, күшігіміз сүйек жейді екен. Кірпі біздің не жейді? Жұмыртқаны жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін, ет жейтін шығар? Жоқ. Онда алма жейтін шығар? Иә, достар, кірпіміз алма жейді екен. Лағымыз біздің сүйекті жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін, тәтті жейтін шығар? Жоқ. Ендеше, қырыққабатты жейді ме? Иә, достар, лағымыз қырыққабат жейді екен. Маймылымыз нанды жейді ме? Жоқ. Мүмкін, жаңғақ жейтін шығар? Жоқ. Ендеше, банан жейді ме? Иә, достар, маймыл банан жейді екен. Тышқанымыз лимон жейді ме? Жоқ. Мүмкін, бұрыш жейтін шығар? Жоқ. Ендеше, ірімшік жейді ме? Әрине, достар, тышқанымыз ірімшік жейді екен. Келесі кездескенше, достар!